Ya, it Kazak'tың жеті қазынасының бірі. Ата-бабамыз Төбеттің де, Құмай тазының да қадырын жете түсінген. Оларда есінің әр қимылын бағып, көңіл күйін қас қабағынан ақ жазбай танитын болған. Құды бір ертегі сияқты дерсіз. Бірақ сенерсіз, бәлкім сенбессіз, сол тұрпаты бөлек иттердің тұқымы әлі де бар. Астаналық Инна Назаренко тазының ақылына қызығып, үйінде асырайды екен. Әріптесім Алтынбек Әмит кинологпен тілдесіп келген еді. Сол сюжетті көрейік. Инна Назаренко 10 жылдан бері таза асыраумен айналысады. Төрт аяқтың жағдайын жазбай танитын келіншек дәл осы жануардың арқасында аман қалғанын айтады. Оқиға 5 жыл бұрын болған. Түн жамылып иттерін серуендетуге шыққан Иннаға көше бұзақылары шабуылдамақ болыпты. Бірақ жанындағы тазы бөтен адамдарды иесіне жақындатпай қойған. Тіпті қолына суық қару ұстағандарды тырп еткізбеген. Содан бері тазыға деген махаббатым артты дейді Инна. Тазының ақылы 6 жасар баламен бірдей. Егер менің даусымнан қорқыныш немесе ашу байқаса, жанымдағылардың қауіп төндіріп тұрған бірден сезеді. Қазірдің өзінде не туралы айтып жатқанымды білгісі келіп құлақ түріп тұр. Осындай қасиеттері үшін бұл итті басқалардан артық көрем. Айтпақшы, Инна еліміздегі жалғыз кинолог әйел. Қазір оның қарауында бірнеше тазы мен төбет бар. Иттерінің барлығы аңшылықпен айналысады. Олардың мәртебесін айқындау үшін республикалық қансонар қауымдастығына қосылған. Бүгінде Иннадан иттің сынын сұрайды. Қолымнан келсе бәріне бірдей көмектесуге дайынмын дейді ол. Тазыларды көп баптайтын Ресейде көп. Волгоградта, Санкт-Петербургта, Москвада көп. Бәрінде мен танимын, солармен кездескем кезінде. Бірақ енді жаңа-жаңа көріп жүрмін. Мысалы менің екі қызым да қазір выставкада көрмеді, иттің жарысында жүгірсінде соны жүреді. Биыл елімізде 5-ші дүниежүзілік көшпенділер ойыны өтеді. Тазылар үшін олимпиададан кем түспейтін бұл доданы отандық ит баптаушылар асыға күтіп жүр. Олардың қатарында Инна да бар. Қазір қызу дайындық жүріп жатыр. Алдағы 10 күнде ел ішіндегі іріктеу ойындары басталмақ. Осы сыннан сүрінбей өткен тазылар өзге елдің жүйріктерімен сынға түседі. Алтынбек Әмит, Жібек Жолы.